Сәлем достар, қалайсыздар, қалай жағдайларыңыз? Сіздермен бірге Кореяда тұратын мен Құлпынай. Бүгін сіздерге тағы да жаңа бейнежазбамен келдім. Бейнежазбаның тақырыбын көріп тұрғандарыңыздай, бүгін ер азаматтарымызға ең қажет күш-қуат беретін, күш-қуаттарыңызды асыратын, кәрістердің күнделікті өмірде міндетті түрде жейтін топ 5, топ 6 сіздерге тағамдарын айтатын боламын. Негізі мен соңғы уақытта байқасаңыздар, бейнежазбамның көбісі қыздарға, аналарымызға, әйелдерге арналған бейнежазба көп болған екен. Ал бүгінгі бейнежазбада мені көріп отырған ер азаматтарымызға арналған бейнежазба болсын деп шештім. Бұл бейнежазбаны көріп отырып, қатты сөкпеулеріңізді, қарғап сілемеулеріңізді сұраймын, және де жеңіл түрде қабылдасаңыздар екен деймін. Әрине негізінде денсаулығын күтетін, денсаулығына жақсы қарайтын ұлт халық кім десеңіздер, бірінші кәрістерді еске түсіруге болады. Себебі бұлар мынау денсаулыққа жақсы екен дейтін болса, тауға болсын, тасқа болсын, орманға болсын барып, сол нәрсені іздеп жүріп жейтін халықтардың бірі. Олар қазір ғана ондай емес, бұрыннан бері сондай халық екен. Бұрындары мысалға ойбай аюдың еті ер азаматтарға керемет жақсы екен, аюдың майын жесең еркектер деген мынандай болады екен дейтін болса, бұлар аюды аулап жүріп жеп, аңдып жүріп жеп, аюды солай аюдың етін қымбат болса да сатып алып жеген екен. Одан бөлек бұрындары тау тастарға шығып жүріп, мына тамыры ер азаматтарға мынандай жақсы әсер етеді екен дейтін болса, сол шөп шалам тамырларды іздеп жүріп жаңағы жейді екен. Одан бөлек ең қызығы кәрістер айтады ғой, бұрындары кәрістердің тауында жылан болмаған деп айтады. Өйткені ол жыланның барлығын кәрістердің жігіттері аулап жүріп жыланды жеп қоятын деп айтады. Жылан өте қатты жылдам ғой, өте қатты жылдам болғандықтан ер азаматтардың күш қуатынан нағыз таптырмайтын бір тағамдардың бірі деп бұлар жыланды жейді екен. Естігіңізде денем түршігіп кеткен тұғым, бірақ шынымен де бұлар бұрынғы заманда жыланды өте көп жеген екен. Әрине қазіргі заманда жылан жейтін кәрістерді мен көрген жоқпын, бірақ кейбір программаларды қарасаңыз, немесе кейбір бұрынғы ұлттық асханаларына барсаңыз, мынандай ұзын банкілерде жылан кәдімгідей ақ банкінің ішінде, әйнектің ішінде жылан тұрады да, ана шарап тұр. Сол ана жыланның шарапының бір стаканын пәленбай ақшаға, қымбат ақшаға сатады. 30 жылдық жылы қаншалықты көп болған сайын, соншалықты денсаулыққа пайдалы деп 30 жылдық, 40 жылдық, 20 жылдық жыландардың шарабын сатады. Ананы шынымен де ер кісілер, үлкен кісілер соны сатып алып ішіп отырған көрген кезде, бей жыланды қайтып жет деген сияқты сондай сезімде боласың. Әрине қазір заман дамыған, көшедегі жыланды ұстап алып жеп отырған кәрістерді көрген жоқпын, бірақ есесіне жылан сияқты өте жылдам, бірінші бұлар ер азаматтардың күш қуатына жақсы пайдалы деп, жыланнан да жылдам жылан балықты жақсы жейді екен. Жылан балықты, мысалға жылан балық сататын асханаларға немесе базарларға барған кезде жылан балықты көрсең, соның айнала шетінде ер азаматтарды, ер кісілерді, жігіттерді көресіз. Соншалықты денсаулыққа өте пайдалы деп бұлар жылан балықты таласып тұрып жейді. Бағасы етке қарағанда әжептәуір қымбат. Қымбат болса да кәрістер таласып тұрып жейді. Кезінде біз бірнеше адамдар болып барған кезде осы жылан балықтың асханасына барғанбыз. Мен ең алғаш Кореяға келген кездерім тұғын. Мен ананың жылан балықтың өзінен жеркеніп тұрмын. Одан бөлек бір-екеуін жей салған едім. Біріншісінде білінбеді, соусқа батырып жеген екен. Екіншісінде маған өте майлы болып сезілді, бірақ маған ұнаған жоқ. Сол кезде мен не байқадым? Кәрістер ана жылан балықтың құйрығына таласып жеп жатыр, кәдімгідей. Кейін мен жолдасыма, неге барлығы құйрығына таласып жеп жатыр десем, құйрығы өте жылдам болады. Ер жігіттерге нағыз керек, таптырмайтын осы жылан балықтың құйрығы пайдалы деп айтады деп, құйрығын таласып жеп жатыр, бірақ бағасы әжептәуір қымбат. Әрине Қазақстанда жылан балық жоқ шығар, барма білмеймін тіпті. Егер мүмкіндігіңіз болып жатса, ер балалардың күш қуатына бірінші әсер ететін ол жылан балық екен. Кәрістің ақшасы барлар, қалтасы барлар, әйелдері болсын, басқалары болсын, бір-біріне тағам сыйлық жасаған кезде көбінесе жылан балықты сыйлық жасайды екен. Суши жерлерге баратын болсаңыз, ол жерде де жылан балықтан жасалынған сушилар болады. Соны мен мүлде жеп көрген емеспін, бірақ қасында қарап тұрсаң, көбінесе ер жігіттер алып жейді. Көбінесе ер жігіттер ана сушида жылан балықтың сушиін алып жейді. Соншалықты ер жігіттерге өте пайдалы деп ойлайды екен. Одан кейін тағы да теңіз өнімдерінің бірі устрица. Устрицаны кәрістің жігіттерге күш қуат беретін бірінші тағамдардың бірі деп ойлайды екен. Устрица әрине Қазақстанда да бар шығар, бірақ Кореяға келіп жүрген болсаңыз, оның сорпасы да бар, оның шикідей соусқа батырып жейтін де бар, оның салаты да бар, түрі бар. Әсіресе устрица шығатын сезонда соны жейтін болсаңыз, ер азаматтарға нағыз таптырмайтын тағамдардың бірі деп айтады екен. Білмеймін мен енді оны қазіргі заманда бұлай бір ер азаматтарға мынау жақсы екен деп жейтін адамдар бар ма жоқ па білмеймін, бірақ кәрістер расында да ондай ер азаматтар жетеді. Көп, өте көп. Мынау ер азаматтарға жақсы екен десе іздеп жүріп, тауып жүріп жейді соны.
Халық айтса халық айтпайды дейді ғой. Егер де Кореяға жолыңыз түсіп жатса, немесе осында жүрсеңіз, бір рет дәмін татып көруге болатын қызықты бір жай ғана, кәрістердің ер жігіттері осындайды жейді, еркекке пайдалы екен ғой деп ойласаңыздар болғаны. Ал енді Кореяға келмей, Қазақстанда үй жағдайында ер азаматтарымыздың күш қуатына пайдалы тағы кәрістердің ең көп жейтін бірнеше тағамдарын айтатын болсам, біріншісі сарымсақ екен. Сарымсақ әрине тек қана еркектерге ғана емес, жалпы адам баласына, денсаулыққа, организмге өте пайдалы тағамдардың бірі ғой. Соның ішінде де еркектер ер азаматтардың күш қуатына жақсы пайдалы деп сарымсақты өте көп жейді екен. Негізі шынымды айтайын ба, метрода таңертең тұрған кезде, таңертең мен көп жұмысқа шығамын. Сол кезде метрода тұрған кезде маска тағады ғой бәрі. Соның өзінде де бір шалдардың немесе бір ер кісілердің жанында тұрып қалсаңыз, ана маскадан сарымсақтың иісі шығып тұрады. Иісі шығатын біліп тұрса да қыздар көп жемейді, бірақ еркектер ана сарымсақты өте көп жейді. Өйткені еркектің күш қуатына жақсы көмектеседі деп ойлайды екен. Одан кейін екінші тағы бір еркекке жақсы көмектесетін, күш қуатына әсер ететін тағы бір тағамдардың бірі, ол әрине жусай екен. Қазақстанда әрине жусай жоқ деп айтпайын, бар. Кейбір қыздарды білем, жусайда манты істеп жейтін. Жусай кәрістердің ойы бойынша жусай ер азаматтардың күш қуатына, күшті болуына, мықты болуына жақсы әсер ететін көкөністердің бірі екен. Егер де сіз жусайды жеп көрген болсаңыз, онда сізге жақсы, ал жеп көрмеген болсаңыз, онда бір рет алып жеп көруге болады деп ойлаймын. Жусайды кәрістер таптырмас ер жігіттерге қажет көкөністердің бірі деп санайды екен. Одан кейін әрине мен айтпасам да сіздерде жақсы білетін жұмыртқа. Кәрістер, ер жігіттер жұмыртқа жесе көңілдері көтеріліп қалады деп бұларда білмеймін, сондай бір ой бар. Бұларда бұл сондай кәдімгідей, сіздерге тағы бір қызық айтайын. Менге сабақ оқып жүремін ғой, курстарға барған кезде, бір ағай таң атпай келіп алып, өзінен өзі жынданып, ананы бір тарсылдатып қойып жатса, қасындағы апай маған жайлап келіп, әйел таңертең жұмыртқа қайнатып бермей қойған ғой деп айтып отыр да. Соншалықты кәрістің жігіттері күйеуі ашуланып тұрса, немесе басқа болса, жұмыртқа қайнатып берсең, жұмыртқа қуырып берсең, күшті бұлар көңілдері көтеріліп қалады деп ойлайды. Соншалықты ол мейлі тауықтың жұмыртқасы болсын, бөденің жұмыртқасы болсын, жұмыртқаны қайнатып, шикідей қуырып, ер жігіттеріне бергенді жақсы көреді. Ер жігіттер оны өздері сұрап ішіп отырады. Және де одан кейін кәрістердің денсаулыққа пайдалы деп міндетті түрде жейтін келесі бір тағамдарының бірі ол иттің еті екен. Бұрынғы заманда иттің етін ер жігіттер таптырмайтын, күш қуатқа қажет еттердің бірі деп ойлаған екен. Бірақ қазір барлықтарыңыз білесіздер, кәрістер үйлерінде ит асырап отбасындай болып кеткендіктен, қазір иттің етін сататын асханаларды кез келген жерден табу өте қиын. Мен оны өткен бір былтырғы арғы жылғы бейнежазбаларымның бірінде айтқан болатынмын. Қазір иттің етін арнай іздеп жүріп тауып жейді, немесе жастар иттің етін жемейтіндіктен қазір ер азаматтарға таптырмайтын, күш беретін еттердің бірі қойдың еті деп ойлайды екен. Қойдың етін өте көп жейді. Бұрындары қойдың етін кәрістер онша көп жемейтін, қазір білмеймін, бұларда мода. Қойдың еті ер адамдарға нағыз таптырмайтын, күш қуат беретін еттердің бірі деп ойлайды екен. Әрине бізде қазақтарда қойдың еті өте қол жетімді ғой, сондықтан біздің қазақтар ол жағынан қиналады деп ойламаймын. Білмеймін енді, Құлтынай қазіргі бейнежазбада не айтып отырсын, анау-мынау деп айтуларыңыз мүмкін, бірақ күлкілі болғанымен біреуіңіз болмаса біреуіңізге пайдасы тиетін бір бейнежазбаның бірі болады деп ойлаймын. Өйткені шынымен де кәрістер деп ойлайтын болсақ, бұлар денсаулықтарына бірінші қарап қалған халықтардың бірі. Мынау денсаулыққа пайдалы екен дейтін болса, кәрістер қарамайды ана нәрсеге, барлығын жеуге тырысады. Әрине оның ішінде мен басқа жерлерінде қарап көрген ақпараттардың ішінде көптеген тағы да бар екен, жаңғақ, басқа, бірақ мен кәрістердің жігіттері көп жейтін жаңағы жыланбалық, устрица, сарымсақ, жұмыртқа, жусай, осыларды көбірек айтып кеттім. Өйткені кәрістер расында да бұны өте көп жейді екен. Егер сіз Кореяға келіп жатсаңыз, немесе осында тұрсаңыз, мүмкіндігіңіз болса, қызық үшін болса да, басқа үшін болса да, бір рет дәмін татып көруіңізге болады деп ойлаймын. Бейнежазбаны қатты сөкпеңіздер, қатты ұрыспаңыздар, қатты қарғамаңыздар. Жай ғана жеңіл бейнежазба болсын деген тақырыпта осы тақырыпты түсіріп отырмын. Барлықтарыңыз жақсы көремін. Аман болыңыздар, сау болыңыздар.